Құрысын, мені запросто барлығыңыз жеп жатсыздар ғой бүгінгі эфир бойынша. Барлығын қорытындылай кетейін. Мен бәлкім жас шығармын, мен бәлкім кішкентай шығармын, көп нәрсені дұрыс түсінбеген шығармын, бірақ осы уақытқа дейін өмір көрген қазақтың қыздары ей деп негрлермен, негрлерді ұрып жыққан, бірақ қазақтың қыздарына қазақтың жігіті болып тұра осылай өтірікші болған жан, өзі бір бөлек, ісі бір бөлек, ішкі түйсігі бір бөлек жан екен. Жалпы түсінгенім: бұл өмірде ешкімге сенбеу керек. Бұл жағдай менің басымнан бірінші рет емес, екінші рет өтіп жатыр. Енді ешкімге сенбеймін. Мариямды да түсініп отырмын. Одан да тағы да кешірім сұраймын. Эфирдің сыртында да кешірім сұраған болатын. Бұл жағдайды енді түсініспеушілікпен қарайсыздар деген ниеттемін. Самое главное, мен ешкімге ақталмаймын. Бір Алла көріп тұр, бір Алла куә барлығына.